Аскаров Жансая жалпы медицина факультетінің 342 топ студенті. Жүйе консультациясы. Жүйе консультациясы 5 нүкте бойынша жасалынады. Бірінші нүкте ол 5-ші қабырға аралықта линия медиа клавикуляристан 1 см ішке қарай жасалынады. Бірінші біз 5-ші қабырға аралықта санаймыз. Бесінші қабырғалық линия медиа клавикуляристан 1 см ішке қарай фонендоскоп арқылы жүрек тонын тыңдаймыз. Яғни митральді қақпақшаны тыңдаймыз. Бірінші нүктеде бірінші тон екінші тонға қарағанда басым. Екінші нүктесі енді төстің сол жағында линия стерналис бойымен екінші қабырға аралықта тыңдаймыз. Аорта клапан тыңдайтын нүкте. Бұл жерде керісінше екінші тон бірінші тонға қарағанда басым болып келеді. Үшінші нүкте осы екінші нүктеге параллель, яғни симметриялы түрде төстің енді оң жағында линия стерналис бойымен екінші қабырға аралықта. Бұл жерде өкпе артериясының клапанын тыңдаймыз. Бұл жерде де екінші тон бірінші тонға қарағанда басым болып келеді. Енді төртінші нүктеде трикуспидальді клапанды тыңдау үшін төс сүйегіндегі семсер тәрізді өсіндінің негізінде трикуспидальді клапанды естиміз. Бұл жерде бірінші нүктеде бірінші тон екінші тонға қарағанда басым болып келеді. Енді бесінші нүкте үшінші қабырға аралықта линия стерналис бойымен. Бұл жерде аорта доғасын қосымша тыңдайтын нүкте болып табылады. Боткин эрбо нүктесі. Бұл жерде 2 тонда бірдей естіледі. Қорытындылай келсек, жүйе консультация кезінде тондар нақты естіледі, және де тондарды ажырата білеміз әрбір нүкте бойынша.